Менің шығарылымдарым ұнап жатса, қолдау көрсетіп, лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп отырыңыздар. Жеті нан таратудың мәні қандай? Баяғыда тіршілігі қайнаған Құмиян қаласының бір шаруасы отын шабуға барады. Бір жыңғылдың арасынан ысылдаған жылан шығыпты. Дереу қолына кетпенін алып, әлгі жыланның басын шауып тастайды. Бір қызығы, әлгі жерден бірінен соң бірі 7 жылан шығады. Барлығын өлтіріп тынады да, отынын алып үйіне келгеннен кейін көрші қартқа оқиғасын айтып береді. Көпті көрген қария шаһар басшысына хабар беріп, қаладан кету керектігін айтады. Алғашқыда хан бұл әңгімені алжыған қарияның баламасы деп ойлайды. Дегенмен, сол түні шаһарды жылан басып қалады. Не бір ер азаматтар семсерлерін шығармай жатып құрбан болады екен. Амал қалмаған соң шаһар басшысы халықты шаһардан алып кетуге бұйырады. Өзі осы оқиғаны айтып берген қарияны шақыртып, мына сұмдық жағдай қалай құтылу керектігін сұрайды. Сонда қария: шаруа ордалы жылан ұя бұзған, енді жыландар ол шаруаны таппай қоймайды дейді. Онда шаһар басшысы: сол шаруаны берейік те, мына бәлекеттен құтылайық ендеше дейді. Қария жыландар бір алған қамалын оңайшылықпен босатпайды. Шаруаны ажалға итермелегенмен еш пайда жоқ екенін айтады. Қала сыртына шыққан соң қария халықты жинап, кісі бойындай ор қаздырады. Оның ішіне әлгі шаруаны түсіріп, басына 7 нанды қояды да, жыланды өлтірген кетпен деп 7 кетпен қояды. Сосын 7 қазанды кетпен үстіне төңкереді. Олар осы әрекетті жасап болғанша, қаланы кезіп жүрген жыландар артынан қуып жетіп, бірден әлгі орға жеткен жыландар 7 қазанды 7 жаққа ұшырып жібереді. Ішінен біреуі ысылдаған бойы 7 кетпен тесіп өтеді. Содан бері кетпен ортасы тесік болып келеді. 7 қазан мен 7 кетпен өткен жыландар басында тұрған 7 наннан өте алмай тұрып қалған екен. Жыландар өз бетімен кетеді. Шаруаны шығарып алып, 7 нанды 7 елге таратып береді. Содан кейін Құран оқытқанда, иіс шығарғанда 7 нан тарату әдетке айналған екен.